бүкіл дүние халықтарын атырған коронавирус пандемиясының өзбекстанға кіріп келгенлігі хақында ресми мағлұматтың берілуіне байланыслы барлық аймақтарда карантин себеплі базарлар ірі сауда комплекслері жауылып қалуы мүмкін деген ой менен айрым бұқаралар азғауқат резервін ғамлап алу әрекетіне түсті қоңырат районында да дихан базары сауда дүкандарында азғауқатлық ауқаттық өнімдердің бағасының тикарсыз көтеріліп кетуінің алдын алу бойынша анық іләжлар ілеп шығылған район халқын күнделікті өнімдерменен тұрақты тәмелеу үшін жетерлі резервлер де жәмленген әр күні райондық мемлекеттік салық инспекциясы қызметкерлері ісерменлер менен сәубетлесіп тұрақты үгіт насихат жұмыстарын алып бармақта бүгінгі базардың жағдайынан қаридарлардың да кеулі тоқ күнделікті азық ауқат һәм ауыл қожалығы өнімдерінің бағасы да арзан бүгін де келіп сауда іследім ешқандай бағаларда өзгеріс жоқ бұрынғыдай рахмет бұрын қандай болса бағалар қазір де сондай халық ойлап бағаларды өзгертпегеніне рахмет айтамын қоңырат тұрғынымын дихан базарға келіп ә, керекті заттарды алуға келдім бірақ ценаларда ешқандай өзгеріс жоқ

базарға алып келініп жатырған барлық өнімдер лаборатория тексерулерінен өткерілгеннен кейін ғана сатуға рұқсат етілмекте халықты қауіпсіз һәм сенімді арзан өнімдерменен тәмелеу мақсатынде арнаулы байрам ярмаркалары да шөлкеместірілген коронавирус халқымыз үшін сынау һәм бұл әлбетте өтіп кетеді сондықтан да жақсы ниет ярым ырыс дегеніндей бұл кесерлікке қарсы біргелікте күресейік мағлұмат орнында еслетіп өтеміз базарларда һәм сауда комплекстерінде бағалардың ешқандай тикарсыз өсуіне гуа болсаңыз қарақалпақстан республикасы мемлекеттік салық басқармасының алпыс некі жүз телефон номеріне һәм аймақлық мемлекеттік салық инспекцияларының сенім телефондарына қоңырау етуіңізге болады